Маңғыстау облысында ірі көлемде есірткі сақтаған ер адам ұсталды. Дәрмек жедел профилактикалық іс-шара барысында 44 жастағы тұрғын күдікке ілігеді. Экстремизмге қарсы іс-қимыл басқармасы оның қалтасынан және тұрақты мекен жайынан жалпы салмағы 3 граммға жуық синтетикалық есірткі және 96 грамм марихуана тәркілепті. Бұл факті бойынша қылмыстық іс қозғалды. Тілге тиек етер жайт, күдікті бұған дейін де істі болған. Бейнеу ауданында деструктивті не ағым ұстанушысы ұсталды. Жеке тінту барысында қалтасынан марихуана есірткі заты анықталып тәркіленді. Күдіктінің мекен жайын тінту жүргізу барысында синтетикалық есірткі заты және 12 дана марихуана есірткі заты анықталды. Аталған дерек сотқа дейінгі тергеп тексеру бірыңғай тізіліміне Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 296 бабымен тіркеліп, тергеу тексеру амалдары қазіргі таңда жүргізілуде.